Дәстүрі бойынша келін той ұсынады, ұсынады, ұсынады. Қошемет, ағайындар, қол соғайық. Рөлдерде 50 жыл ешкі сауып, Қазақстан Республикасының еңбек сіңген енесі рөлінде Қатипаш, құдағи рөлінде Күлімхан, күйеу рөлінде Үкібай және келін рөлінде Үкілімай. В фильме «Разборщик Қатипаш». Қошемет. Ей, келінді келді, келінді! Музыка! Қошемет, қошемет, шапалақ! Хоп, хоп! Айналайын келінжан, келіннің аяғынан, футболисттің кроссовкасынан деген. Әй, адыраспан қайда? Апа, үйде адыраспан жоқ қой. Енді қолыңдағы немене? Қозапая. Какая разница, әкеле бер. Түтін шықса болды ғой. Ал, айналайын келінжан, абысындардың алды болма. Қор боласың. Арты болсаң, төрт боласың. Ортасы болсаң, зор боласың. Әй, бет ашатын сиыр жігіт қайда? Апа, бетті мен аша салайын. Жарайды, айналайын. Келсін, өзімізде қалсын. Кәне, музыка, маэстро, бет ашарды баста. Ақ келін, аппақ келін, сауысқаннан сақ келін. Қошемет, қошемет! Еліңді құрметтеп бір қайнатаңа жақ келін дей отырып, қайнатаң мен енеңнің құрметіне қос сәлем, келінжан. Қалалық қыз келін, атың кім еді? Сәуле! Сәуле Фарида, келін болдың біздің ауылға. Енді сиыр сауасың, сүт сатып ақша табасың. Сөйтіп жүріп бір күні кемпір боласың. Сөйтіп сиыр сауасың, сүт сатып ақша табасың. Сөйтіп жүріп бір күні кемпір боласың дей отырып, осы әулеттегі ағайын, жекжат, нағашы, құдалардың құрметіне қос сәлем, келінжан. Нағашылардан бер, нағашы. Апа, апа, ана жақта келіннің шешесі келе жатыр, құдағи келе жатыр, құдағи. Немене дейді, құдағи келе жатыр дейсің ба? Кәне, маэстро! Хоп, хоп! Әй, немене бәле, тоқтат музыканы. Қазақтың тойы болса болды, немене қазақша музыка қоя бересіңдер ма? Әй, шетелскийден болса да, шетелскийден. Just freak it, freak it, freak it, shake your Қошемет, қошемет құдағиға! Hey, не істеп тұрсың жылан ұстап ирелеңдеп? Құдайға шүкір, құдағи. Жылан жылы туылған ғой, құдағи. Кәне, құдағи, биге. Астапыралла, сіз құдағисыз ба? Иә, құдайға шүкір, құдағимын. Немене бәле, түріңіз күннің астында қалып кеткен кәлөш сияқты ғой. Өзіңіздің түріңізді біліп алыңыз. Ішіне сабан тыққан қанарған сияқты шошқа десе, қызым қайда? Түкпір тамда. Қазір 3-ке дейін санаймын. Қызым дәл осы жерде табылатын болсын. Санасаң, сана. 5951, 5950, 5949. Әй, құдағи, мына түріңмен 3-ке дейін санаймын дегенше, қызың төрт бала туып, өзі пособие алып отыратын шығар. Хей, сен менің алмадай топ томпақ қызымды қорлама. Ой, ой, құдағи, апорт алма сияқты деп қояды ғой. Қойыңызшы, қызыңыздың алдынан қарасаң, пияз сияқты, жанынан қарасаң, чеснок сияқты ғой. Тез қызымды осы жерге әкел менің. Тез алып шық қызымды, келін болмап, құдағи. Ашықпаймын. Қызымды, армандама, құдағи. Келін болмай бұл жерге әкетемін қызымды. Армандама, құдағи, жібермеймін қызыңды. Кет, кет алдымнан. Кеткім келмейді, құдағи. Кет, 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 кет. Ойбай, ойбай, бүйрегімнің давлениесі бар еді. Құдағи, ештеңе қылмайды. Бүгін бүйрегіңіз ауырса, құдай қаласа, ертең жүрегіңіз ауырсын. Жап жас жалғыз қызымды қалай қиямын, құдағи? Не плачь, құдағи. Қызыңыз жас деп тұрсыз ғой, сонда жас болғанда жасы қаншада еді, құдағи? 35-ке енді толады. Ойбай, құдағи, онда атаңыздың басында жылап тұрсыз ба? Немене, қызыңызды Келейін деп пе едіңіз, құдағи? Кел отырды, құдағи. Ашуымызды басып, орында 100 грамм алайық. Фуй, закуска жоқ па, құдағи? Закуска. Тұр ғой, міне, басымды иіскей берсейші. Фуй, басыңызды жумағансыз ба, құдағи? Сасып кетті ғой біртүрлі. Құдайға шүкір, жақында ғана жудым, бір ақ ай болды. Құдағи, мен арақ ішкен сайын ән айтқым да келеді де тұрады. Бір ән айтайықшы, құдағи. Кәне, айтсақ, айтайық. Музыка! Қанекей, қошемет, қошемет, шапалақ. Құдай болса, құдағи, құда болып, қуанышта жүректер нұрға толып. Менде ұл бар, құдағи, сізде қыз бар. Бізде құда, құдағи, қайдан болар? Кешірімге, құдағи, не бересің? Бір қой менен 50 000 теңге берем. 50 емес, құдағи, 100 бересің. Есіміңді, құдағи, жырп етпесін. Құдағи, менің мәпелеп отырған қызым саған онша емес. Кешірімге 100 000 теңге бересің. Қойыңызшы, құдағи, 50 000 берем. 100 000 бересің. 50 000 берем. Ендеше қызымды әкетемін. Әкетпейсің. Әкетемін. Әкетпейсің. Әкетемін. Әкетпейсің. Әкетемін. Әкетпейсің. Әкетемін. Әкетесің. Әкетпеймін. Міне, құдағи, енді өзіңізге келдіңіз. Қойыңыз, құдағи, онда екі жастың бақытын тілеп, тағы да бір 100 грамм ал дейміз бе, құдағи? Аман сағалайық оны. Құдағи, тағы бір өлең айтқым келіп тұрғаны. Немене, құдағи, әр 100 грамм ішкен сайын бір өлең айтамын, бір өлең айтамын деп, ойпырмай, бір шише арақ берсем, бір сағат концерт құратын шығарсың. Әй, бірақ дегенмен осы құдағиға концерт құрғызып, ауылдың бәрін жинап, содан түскен ақшаны кешірім қылып беріп жібере салмайын ба? Кәне, құдағи, айтсақ, айтайық, тәуекел. Бұл тойымыз той болсын, құдағи. Әрқашанда жарқын болсын көңіл күй. Бақытты болып отау біткен екі жас. Би билеп бір ән салайық, құдағи. Ойна, би билеп, мұңайма ешқашан. Ақ тілекті арнаймын, құдағи, саған. Ай, құдағи, осы қазақша өлең айтып, би билей бергенше, жас кезімізді еске алып, бір шетелдің рэп биіне билемейміз бе, құдағи? Билесек, билейік. Құдағи, басыңызбен жаман құладыңыз ғой. Басыңыз аман ба? Ой, блин. Ай, құдағи, басым анау, бірақ бұтымды қайдам? Тұрғыз орнынан, құдағи. Қой, құдағи, билеуін биледік, ән айтуын айттық. Қызымның маңдайынан сүйіп, ризашылығымды берейін. Ал, ағайын, екі жас бақытты болсын. Ал, жастар, ортаға биге! Қошемет.